барлық жастар осы жерде бір ортаға жиналып, елдің болашағы үшін өз үлестерін қосуда. Иә, әрине, қатысамын. Жаңа Қазақстанды жаңартуға өз үлесімізді қосып, ары қарай дамуына бірге дауыс береміз. Бүгінгі форум ойдағыдай болып жатыр, өте керемет. Жастарға ұнап жатыр. Мысалы, өз басыма ұнап жатыр. Әрине, қатысамын, себебі референдумға қатысу — әрбір азаматтың құқығы. Бүгінгі форум өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Барлық волонтерлар өте қуанышты және барлық волонтерлар белсенді түрде қатысып жатыр. Наурыз референдумға қатысамын, себебі мен өз дауысымды маңызды деп санаймын. Референдумда әрбір қазақстандықтың дауысы өте маңызды, себебі еліміз үшін өте жаңа өзгерістер болғалы тұр. 15 наурыз жаңа конституцияны қолдап барамын және де сол конституциямен толықтай таныстым. Жалпы, Қазақстан елімнің осы жас азаматтарға деген істейтін барлық мүмкіндіктеріне көп рахмет. 5 наурыз өтетін референдумға міндетті түрде қатысамын, өз дауысымды беремін. Қатысамын және де өзіммен жасты барлық жастарды осы референдумға қатысуға шақырамын.